Сәлем балалар! Қазақ тілі 2-ші сынып. Бүгінгі тақырып дауыссыз дыбыстардың түрлері. Балалар, бүгін сендер дауыссыз дыбыс түрлерін білетін боласыңдар. Және мәтіннің тақырыбы мен ондағы негізгі ойды анықтайтын боласыңдар. Тек салдардан немесе салдыр мен үннің қатысынан жасалатын буын құрай алмайтын сөздерді біз дауыссыз дыбыстар деп атаймыз. Қазақ тілінде 26 дауыссыз дыбыс бар. Дауыссыз дыбыстар дауыс қатынасына қарай 3 топқа бөлінеді. Үнді дауыссыздар, ұяң дауыссыздар және қатаң дауыссыздар. Салдырға қарағанда үні басым дауыссыздарды үнді дауыссыздарға жатқызамыз. Оларға Л, М, Н, Ң, Р, И, кейбір жағдайларда У дауыссыз дыбыстар жатады. Салдыр мен үн тең болатын дауыссыздар ұяң дауыссыздар. Оларға Б, В, Г, Ғ, Д, Ж, З дауыссыз дыбыстар жатады. Тек салдардан жасалатын дауыссыз дыбыстарды қатаң дауыссыз дыбыстар деп атаймыз. Оларға К, Қ, П, С, Т, Ф, Х, Х, Ц, Ч, Ш, Ш дауыссыз дыбыстар жатады. Балалар, дауыссыз дыбыстың бөліну топтары мен дыбыстарын жаттап алыңдар, ұмытпаңдар. Және төмендегі сұрақтарға жауап беріңдер. Дауыссыз дыбыстар неше түрге бөлінеді? Үнді дауыссыздарды ата, олардың айтылуын байқа. Ұяң дауыссыздарды ата, олардың айтылуына назар аудар. Қатаң дауыссыздарды ата, олардың айтылуын ұяң және үнді дауыссыздармен салыстырып көр. 2-ші жаттығу. Өлеңді мәнерлеп оқы. Өлең не туралы? Ең алдымен сөз етем. 1-ші ата өз әкем. 2-шісі атамыз. 3-шісі арғы ата. 4-шісі бабамыз. 5-шісі түп ата. Қалай тыныш жатамыз? Маған да ата, бер бата. 6-шісі тек ата. 7-шісі ұлы ата. Өлеңнің авторы Өтепберген Ақыпбекұлы. Балалар, өлең не туралы екен? Сұраққа жауап беріңдер. Жарайсыңдар балалар, өлең 7 ата туралы. Балалар, енді 2-ші жаттығудың тапсырмасын орындайық. 7 атаңды үлкендерден сұрап біліп ал. Өлеңдегі қарамен жазылған сөздерді жатқа жаз. Дауыссыз дыбыс түрлерін ажырат. Өлеңдегі қарамен жазылған сөздер төмендегідей. Әкем, атамыз, арғы ата, бабамыз, түп ата, тек ата, ұлы ата. Балалар, енді осы сөздерге дыбыстық талдау жасайық. Әкем сөзі. Ә дауысты жіңішке. К дауыссыз қатаң. Е дауысты жіңішке. М дауыссыз үнді дыбыс. Қалған сөздерді
өздерің дыбыстық талдау жасап көріңдер. Шығармашылық үзіліс. Үшінші жаттығу. Суретке қара. Осы сурет бойынша не айта аласың? Ағаштың діңіне өзіңнің ата-әжеңні және әке-анаңды жазуға болады, ал ағаш бұталарына өз бауырларыңды, ағаң мен әпкеңді, өзіңді және іні қарындастарыңды жазып қоюға болады. Міне, осылайша суретке сүйеніп, өз отбасыңның шежіре ағашын жаса. Төртінші жаттығу. Жаңылтпашты жатқа айтып, дәптеріңе көркем жазып ал. Мына балалар неменелерің еді? Немерелерің бе? Шөберелерің бе? Неменелерің бе? Немере, шөбере сөздеріне дыбыстық талдау жаса. Үлгі. Н. Дауыссыз үнді. Е. Дауысты жіңішке. Ары қарай дыбыстық талдауды осы үлгі бойынша жалғастыр. Жарайсыңдар балалар, бүгінгі сабақ аяқталды. Дауыссыз дыбыс түрлерін ажыратып, оларды жаттап алыңдар. Сабақ сендерге түсінікті болса, видеоға лайк басыңдар және каналға тіркеліңдер.